алтын алпыстар қалаған қарта ел. Екі ұлды өсіріп, қызығын көріп отыр. Үлкен осыдан 3 жыл бұрын анасының қолын ұзартып келін түсірді. Кенже ұлының үйленгеніне бір апта болған жоқ. Келін қалалық, оның үстіне солтүстіктің тумасы. Үй шаруасына әлі бейімделіп үйренген жоқ. Ерғанат, Камиля, тұрыңдар балам, таңғастайым болды. Екеуі де ерке сүткен жемес па? Апатай, кешіріңіз, ұйықтап қалыппын. Ораманды да тағуды ұмытып кеттім, апатай. Өз жаным сол, мен саған рұқсат бердім ғой. Тек қананы тамақ пісіргенде ғана тағы басаң болды, іштен кетпейді. Жарайды, апа, үйге келін болып келгелі сіздерге ас әзірлемеппін ғой таңғасты. Келіңіз, отырыңызшы. Сіз қалай менен ерте тұрып аласыз осы? Жарайды, ештен кетпейді. Мен балаларыма тамақ жасасам, маған бақыт емес па? Сен ұйықтасын деп, демалсын деп оятпадым. Апа, олай болмайды ғой. Ел жұрт не деп айтады? Ұят емес пе? Сіз одан да сыртқа шығып демалмадыңыз ба? Орындыққа отырып, замандастарыңызбен сырласпадыңыз ба? Оның үстіне ауладағы орындықтарын барлығын жаңартып қойды. Сіздер қарттар үшін, бізде жастар үшін барлығын жасап қойды ғой. Сонда бармайсыз ба, апау? Жарығым сол. Бұл елдің менің келінімде шаруасы болмасын. Мен ерте тұрғызам ба, жоқ ба, оны өзім білем. Оның үстіне мен саған айттым ғой, сен менің келінім емес, қызымдай боласың деп. Сондықтан сен менен қысылмай, өзіңнің анаң сияқты қарасаң, мен бақытты болам. Оның үстіне сен байқайсың ба? Алматының ауасы тазарып келе жатқан сияқты, е? Қаланың ауасы ауылдың ауасындай болады деп кім ойлаған? Сондықтан жаным, сен демалып, ұйықтап жүре бер, уайымдама. Қандай керемет жансыз, апау. Мен құрбыларымның сөзін естіп, ене деген адамнан сізді кездестірмей тұрып қатты қорқатынмын. Барлығы өз енелерін жамандайды. Ой жаным сол, адамдар неше түрлі болады ғой. Сенің абысыныңа Айзатқа мен қатты қарағаным рас. Бірақ сендер бір-бір үйдің еркесісіңдер ғой. Сондықтан мен сендерге ұрсалмаймын. Рахмет, апа. Шайдан алып отырыңыз. Ерғанат оянды ма? Еркелеп жатқан, тұр десем, керіліп, созылып, көзін аша алмай жатқан әлі. Ой, жаным, еркетайым. Ерғанат, тұрсаңшы балапаным, тұра ғой. Оятып келейін бе? Жарайды, жата берсін. Шайды құрай бер. Енем алтын десе алтын ғой. Тұрмысқа шығарда қатты қорықтым. Үйдің кіші ұлына шығатынымды, енемен бірге тұратынымды білген кезде тіпті тұрмыс құрғым келмей қалды. Менің көз алдымда ене деген жұмыс істетіп қоятын қатал адам болып көрінді. Оның үстіне құрбыларым да неше түрлі қорқынышты оқиғаларды айтып, біраз қорқытқан болатын. Бірақ олай болмай шықты. Керісінше енеме жолым болды. Маған бар білгенін үйретіп келе жатыр. Осы табалдырықты аттаған күнінен бастап, маған келінім деп қараған емес, қызым деп қана айтады. Келін шайға келген қонақтардың алдында да білмегенімді жасырып, жақсылығымды асырып отырды. Енеме ризамын. Тіпті өз анамдай қатты жақсы көріп кеттім. Ерғанат екеуміздің бұл үйде бақытты болатынымызға сенімдімін. Тек абысыным бар. Онымен әлі танысып үлгермедім. Қандай екенін білгім келеді. Бірақ менің енемнің келіні болатын болса, ол да жақсы адам деп ойлаймын. Шайын керемет дәмді екен де. Осы шайды мен базардан алдым. Үндістаннан тікелей алып келеді екен. Келіліп сатады екен. Ал біздің ана дүкенде бояу, өзі қымбат. Ал мынау сол қымбат шайға қарағанда керемет. Иә, солай шығар. Бірақ мен бұрын шайды көп ішпейтінмін. Сондықтан енді дәмін көріп ажыратып жатырмын. Жаным сол. Сен менің жасыма келгенше әлі шайдың дәмін татып, біліп баптап ішетін боласың. Мына өзің сияқты тәтті келініңмен бірге отырып шай ішке қандай бақыт десеңші. Иә. Біз ерте бастап кеткен сіздер міне. Ұйықтап қалған өзіңнен көр.
осы сіз ақырғы кезде маған қарағанда келіңізді қаттырақ жақсы көріп кеткенсіз ба? Әрине жақсы көрем. Сенен де қатты жақсы көрем. Білесің ба неге? Сен мені тыңдамайсың. Қашып кетесің. Ал Кәмила деген менің айтқанымның бәрін бұлжытпай орындайды. Енді келін болған соң істейді. Енесінің айтқанын істемей бас егеу дейсіз ба? Қой. Сен онда менің келінім туралы жаман сөз айтпа. Ол мені сыйлайды, жақсы көргендіктен солай айтады. Мен немене сондай қорқынышты адаммын ба? Менен қорқатын? Жоқ апа, қалжыңдап жатырмын. Соған сеніп жатсыз ба? Сіз әлемде ең керемет анасыз. Солай емес пе, Кәмила? Иә, апа. Анам мен Кәмила бірден тіл табысып кетті. Менің анам жайдары, ашық адам. Бізге ағам екеумізге де ұрсып көрмеген. Енді төбелесіп келсек, ашуланып төмпештеп алатын әрине. Бірақ ол бала күнімізде болған оқиға ғой. Қазір ағам екеумізде үйлендік. Анамызға армандаған келіндерін алып келдік. Енді бақытты болып отырғанын көрген кезде біздің де жүрегімізде үлкен қуаныш пайда болады. Кәмила екеуінің тіл табысып, келіні мен енесі емес, анасы мен қызы сияқты болып отырғанын көрген кезде қатты қуанып кетеді. Қанша ерке болса да үлкендерге тиісті құрметін көрсете алатын Кәмилаға да ризамын. Иә, басында қатты қорыққаным рас. Анама қалай қарайды екен, еркелігін, мінезін таныта ма деп ойлап уайымдадым. Бірақ олай болмай шықты. Екеуі тату. Маған бұдан асқан қандай бақыт керек? Енді жақын арада анамызға немере сыйласақ па деген де ойымыз бар. Апа, Ернар мен Айзат қашан келеді? Енді олар бүгін ертең кеп қалу керек. Олар тіптен ұзап кетті ғой. Айзат бұрын мүлде төркіндемейтін еді. Мен оған өзім рұқсат бердім. Кәмила түскеннен кейін Айзат біраз демалып, ата-анасы да қуанып қалсын, өзі де сергіп демалып қайтсын деп өзім жібердім. Абысынымды мен де күтіп жүрмін. Тойда бір-ақ рет көрістік, жақсылап таныса алмадық та. Жаным сол, әлі-ақ дос болып кетесіңдер. Абысын тату болса, ас көп деген. Екеуің тату тәтті жақсы болсаңдар, бәрі жақсы болады. Апау, мен ешкіммен сөзге келіп ұрыспаймын ғой. Оның үстіне сіз маған туған анамдай болып кеттіңіз. Абысыным да әпкемдей болып кетеді. Лайым солай болсын. Кәмила, мен жеңгем әлемдегі ең керемет жандардың бірі. Ол әлі сені апамнан да қатты жақсы көретініне мен сендім. Сен осы келіншегіңмен анаңнан артық жақсы көресің ғой деймін жеңгеңді. Айзат, енді мен жеңгем ғана емес, досым да болып кетті ғой. Тіпті Кәмила екеуміз жүріп жүрген кезде, қашан үйленесің, тезірек үйлен деп маған сені білдіргенде сол Айзат. Қалай жақсы көрмеймін мен? Тұқымың өскір, айтып отырған сөзің қара. Жұмысың қалай? Жақсы, бәрі орында. Жақында қызметті өсіреміз. Мынауың жақсы жаңалық қой. Керемет. Кәмила, университетте не болып жатыр? Сен сырттай оқуға ауыстыратын болды ма? Құжаттарымды жинап жатырмын. Бір-екі күнде шешімі шығып қалар. Сырттай несі? Ол не үшін? Апа, енді сізге көмектеспей ме? Университетте жүре ме келін болып оқ күнімен? Ешқандай сырттай оқуды оқымайды. Оқуын жалғастыра береді. Ертең күн ана ата-анасына не деп айта? Келінін сырттай оқуға ауыстырып апты дейді ғой, ұят емес па? Апа, Ерқанат дұрыс айтады. Мен енді үй шаруасымен айналысуым керек. Жоқ алтыным, үй шаруасымен үлгересің айналысып. Әзірге мен рұқсат беріп тұрған кезде оқуыңды оқып ал. Кейін жұмыс істемейтін болса, оқып не алады, апа? Балам, қазір өмірде неше түрлі оқиға болып жатыр. Оқуын оқысын. Жұмысқа кірем десе де мен қарсы болмаймын. Рахмет, апа. Сіз әлемдегі ең керемет жансыз. Көп жасайын алып кетейін. Сен сабағыңды оқы. Қазір деген оқу маңызды. Дипломың жақсы болмаса, кейін қиналып қаласың. Тамақты өзім ақ пісірем ғой. 40 жыл істеп жүрген жұмысым ғой, айналып кетейін. Келін алдым деп мен оны ұмытып қалған жоқ шығармын. Уайымдама, сабағыңды оқи бер. Өзім ақ пісірем тамақты, үйдің жұмысын бәрін өзім жасайын. Ерқанаттың мені ойлап осындай шешімге келгенін түсініп тұрмын. Бірақ мен үшін келін түсірдім екен деп, бұл қыздың болашағына балта шаба алмаймын. Ол менің келінім емес қой, қызым. Ал қызым болатын болса, мен оған оқыма деп қалай айтамын?
оның үстіне құдаларым 3 жыл бойы ақшасын төліп оқытты. Енді соңғы жылы ғана қалды ғой. Сабағын толқытап, оқып аяқтасын. Тағы да жарты жыл оқыса ештен кетпейді. Сыртта оқу деген оқу ма? Қайдан ғана шығарғандарын түсінбей ақ қойды. Апа, бүгін түскі асқа не жегіңіз келеді? Өзің біл. Мен тамақ талғамаймын ғой. Апа, өзіміз ғана ғой. Пицца сушиге тапсырыс берсек, қалай қарайсыз? Камила. Қой. Е, тапсырыс бере бер. Күнде ет жеп жүрміз ғой. Сыртында тамағын жейік та. Байқаңыз, апа. Ертең келіңіз күнде осындай тамақ беріп кетіп жүрмесін. Ештеңке жоқ. Бір күн сыртының тамағын жесең, өлмейсің. Мен қазір қызғана бастаймын. Кімді? Сізді. Түрімнен айналдым қызғанған. Солай құрбым, сен ойлағанда емес, бәрі керемет боп шықты. Сонда енен таң атпай оятып алмай ма, ұрыспай ма саған? Қайда ұрысқан? Енем деген мені өз қызындай көреді, маған таңға сәзірлеп береді, мені еркелетеді. Бақыт жан екенсің ғой, екі нөміріне мұндай ене бола бермейді. Адам қаласа, бәрі де болады. Бастысы енеңді жақсы көр, одан кейін ол да сені жақсы көріп кетеді. Енем бүгін маған, сен менің келінім емес, менің қызымсың деп айтты. Қанша еркелетіп жақсы көргенмен енелер бәрібір келіндеріне бостандық бермейді. Сен қателесесің, тіпті менің енем университетке барып сабақ оқуыма рұқсат берді, сырттай оқуыма қарсы болды. Мен таң қалдым, тіпті ерғанаттың дауызын жауып тастады. Солай ма күшті болды ғой, күнде көрісіп тұрады екеміз ғой. Қазір не істеп жатсың? Ой, қазір үй жинап жатырмын. Бүгін абысыным келеді, соған дайындалып жатырмын. Бірге тұрасыңдар ма, әлде қонаққа келе жатыр ма? Иә, бірге тұрамыз. Мен жайлы жаман ойлап қалмасын, үйді таза ұстайын. Бірақ абысынымның жақсы адам екеніне еш күмәнім жоқ. Иә, енем жақсы ғой, енемнің көңілін таптым. Абысынымның да көңілін табам деп ойлаймын. Ол жағына мен мастермін ғой. Иә. Көңілімді тауып алам дейді ғой. Дәмесін зоры. Апамды қалай өзіне қаратып алып жүр. Мен келін болып түскен күннен бастап, таңертең ерте тұрып жүрмін. Ал бұған апам тіпті таң асты да өзі дайындап береді екен. Ертең үйді осы келіннің атына жазып қоятын шығар. Жоқ, мен бұндайға жол бере алмаймын. Апам мені жақсы көреді. Менің орнымды ешкім баспау керек. Бұл кіші келін өз орнын білсін. Маған бұны еркелігін көтеріп жүрген қалып еді. Мен бұндайға жол бермеймін. Апамды өзіме қаратып алып, жанын шығарып аламын. Көр де тұр. Бар айтарым осы енді, я. Жақында үйге шақырармын. Камила? Саған сосын хабарласам. Айзат, қалыңыз қалай? Қашан келдіңіз, байқамай қалдың ғой? Телефоның ішіне кіріп кеттісің ғой. Мына жерге ұры кіріп кетсе де байқамайсың. Құрбым ғой, сөйлеспегелі көп болып ет, әңгімеге кіріп кетіппін. Иә, сәлемін қайда абысыныңа? Сәлем? Иә, менің жасым да дәрежем де үлкен. Не бопты сәлем салсам? Мен апама да сәлем салмайым, ал сізге? Менен біраз жасқа кішісің. Әкіреңдеуіңе жол болсын. Әйелдер арасындағы ұрыс-керістер бүгінгі таңда қалыпты жағдайға айналды. Бірақ абысындардың бір-бірімен сөзге келуі отбасының берекесін қашырар анық. Үлкен абысыны Айзат, кіші келін Камиланы не үшін жақтырмады? Бұл жердегі бірден бір себептердің бірі ол енесінің махаббатына таласуы болуы мүмкін. Кешіріңіз, байқамай қалдым. Ештеңе етпей жалғастыра бер. А, мен болып қалдым. Қазір тамақ ішеміз. Қайда барасың? Мына жердің бәрі шаң-шаң, әлі біткен жоқсың. Кілемің де шаң басып кеткен. Жаңа ғана шаң сорғышпен жинап шықтым, сүртіп те алдым. Тап-таза ғой. Шаң сорғышпен емес, шоткамен тазалауың керек. Шаштардың бәрі жабысып қалған. Шоткамен? Иә, шоткамен. Онда тұрған не бар?
менің қолымнан келетін істі сен де істей алады деп ойлаймын. Жарайды. Қалай барып келдіңіздер? Қайнағам қайда? Ой, жақсы барып келдік, бірақ жол қатты соғып тастады. Қайнағам бірден жұмысқа кетті. Жол бойы телефоны шырылды, қанымды ішті. Жатып демаласыз ба мүмкін? Қайдағы демалған? Үйдің жұмысы күтіп тұр емес пе? Мен жинай саламын ғой, уайымдамаңыз. Мына түріңмен ба, тіпті басындағы орамалыңды дұрыс байламапсың. Нені дұрыс жасамадым? Шаштарым шеттерін шып-шып кетті жалбырап. Абысының мен достасып алам ба десем, бұл енемнен де қатал болып шықты ғой. Тіпті енем енем емес, мына абысыны менем сияқты. Екеуі бір-бірінің орнын ауыстырып алған ба? Тіпті маған апам да бұлай сөйлемейді ғой. Келе сала өз ережелерін айта бастаған не? Мен емес қой, бір апта төркіндетіп кеткен. Демалып келді. Кішкене түсіністікпен қараса болады ғой. Келін болып түскенім кеше ғана. Түк түсініп тұрған жоқпын. Келе сала неменеге жылынып тұр? Әлде шынымен де жолдан шаршағаннан ба? Не де болса артық сөз айтпай-ақ қояйын. Басым бәлеге қалып жүрер. Қанша дегенмен, менен жас үлкен ғой. Сіз отырыңыз, демалыңыз. Тамақ пістірдің бе? Жоқ, тапсырыс бердім. Қазір суши пицца келіп қалу керек. Сенің есің дұрыс па? Сондай тамақты апама берейін деп тұрсың ба? Не болды? Бірдеңен дұрыс жасамадым ба? Апамның асқазаны ауырады. Көшенің тамақтарын ішуге болмайды, бәрі майлы. Бірақ мен білген жоқпын ғой. Апам өзі жарайды деген соң. Ой, апа, келдіңіз бе? Сәлем бердік, апа. Қалыңыз қалай? Бақытты болыңдар. Айзат, қызым, келдің ба? Қалай барып қайттың? Жақсы барып қайттың. Yeah. Үй ішің, туған туысқандарың, құда-құдағилар, бәрі аман есен ба? Иә, апа, жақсы барып қайттық. Дұғай-дұғай сәлем айтып жатыр сізге. Саламат болсын. Апа, не ғой, түскі асқа тапсырыс берген сушиді алдыртпаймын. Неге алдыртпайсың? Не болып қалды? Сіздің асқазаныңыз ауырады ғой. Сізге әлі емделу керек. Бір жыл бойы арнайы тамақ жасап жүретін. Енді келініңіз келіп, менің еңбегімді күл-талқанын шығарайын деп жатыр. Ой, жарығым сол. Менің алтын келінім. Камила енді жас қой, білмей қалған ғой. Бірақ мен өзім Камилаға рұқсат бердім. Қазір асқазаным мазалап жүрген жоқ, жей салайық дедім. Жоқ, апа, мен сізге рұқсат етпеймін. Сізге әлі жарты жыл емделу керек. Камила, сен ас үйге бара бер. Қазір мен артыңнан барамын. Жөні түзу тамақ жасайық. Апа, құлыным сол, бара ғой. Қазір Айзатты артынан барады. Қанша жылдан бері үлкендердің сүйіктісіне айналған Айзат енесінің махаббатын ешкіммен де бөліскісі келмейді. Оның үстіне жаңа түскен келінге енесінің кешіріммен қараған кезде өз басынан өткізген қиындықтарды еске ала отырып, Камиланың да сондай сынақтардан өткенін қалауы мүмкін. Апа, Камиланы қат еркелет жерінде ойламайсыз ба? Еркелетсе не бопты? Менің білуімше, ол қыз сіздің жақсылығыңызды бағалап жүрген жоқ. Неге? Жаңа мен кірген кезде құрбысымен сөйлесіп отырды. Сізді жерден алып, жерге салып отырды жамандап. Қой, олай айтуы мүмкін емес. Апа, мен сізге рас айтып тұрмын, өз құлағыммен естідім. Мен Камиланы кіші келінім, сөткен жемнің таңдағаны деп жақсы қарап жүрмін ғой. Еркелетіп жүрмін. Басқа енелер сияқты таң атпай, ой атып та жүрген жоқпын. Сонда маған айтқан рахмет осы ма? Бұл қалай болғаны? Береген қолым алаған деуші еді ғой. Жақсылыққа жақсылықпен жауап берема деп жүрсем, бұл қыз болса менің арқама пышақ сұғып отыр екен ғой. Енді қайттым. Мен қазір онда барып оның жанын шығарайын. Апа, не ғой, тұра тұрыңызшы. Бірден барып бетіне айта алмайсыз. Бізде дәлел жоқ қой. Дәлелдің маған керегі не? Сен айтып отырсың ғой. Ерке баланы ойладыңыз ба? Қазір ол әйелін жақтап шықса, не болады? Сізге емес, Камилаға да сеніп қалуы мүмкін. Балам менің сөзіме сенеді. Апа, сіз мені тыңдаңызшы. Ерке бала сіздің ұлыңыз. Бірақ ол қазір басқа әйелге тиесілі.
Сондықтан да балаңыз бізге қарсы шықпау үшін екеуміз жоспар құруымыз керек. Қандай жоспар? Камиланың барлық қулығын әшкерлеу керек. Ол үшін бірден жұмысқа жегіп тастау керек. Қиналған Камила сізге қарсы шығатын болса, ерке бала өзі-ақ түсінетін болады. Мен енемді ол кісінің махаббатын жаңа ғана келген қызбен бөлісетін жайым жоқ. Егер де ол қыздың қанатын қазір кесіп тастамайтын болсам, ертең өзім қиналып қалатын боламын. Менің басыма шығып алады. Абысын тату болса ас көп деген. Тату болуға келсемін. Тек бір шартым бар. Бірінші мені құрметтеп үйренсін. Бұл үйде менің басымнан өткеннің барлығы оның да басынан өту керек. Сол кезде ғана көңілім орнын табады. Менің төркіндеп кеткенімді пайдаланып, істеп отырғанын қара. Ол келін менің орнымды баса аламын деп ойласа, қатты қателеседі. Апа, біз онда былай істейік. Мен барып Камилаға көмектесейін, білмеген үйретейін. Қанша дегенмен абысыным ғой, бірге тұрамыз, ағайындылардың жұбайымыз. Ал егерде мені басынып тыңдамайтын болса, сіз онда маған көмекке келесіз. Тыңдап сөзіме құлақ асар болса, онда келінді өзім жөнге салып аламын. Жарайды жарығым, сенің айтқаның болсын. Сенің болғаның қандай жақсы, менің көзімді ашып бердің ғой. Апатай, мен сізді қатты жақсы көремін ғой. Мен барда сізді ешкім ренжіте алмайды. Айналып кетейін жаным сол. Жарығым менің. Алтын алпыстар қалаған қарт әйел, екі ұлды өсіріп қызығын көріп отыр. Үлкен осыдан 3 жыл бұрын анасының қолын ұзартып келін түсірді. Кенжелінің үйленгеніне бір апта болған жоқ. Келін қалалық, оның үстіне солтүстіктің тумасы. Үй шаруасына әлі бейімделіп үйренген жоқ. Алтын таңғы асты дайындауды өз қолына алады. Ұйықсап келген келіннің қылығына күле қарап, еркелетіп, сабағының күндізгі бөлімнен ауыспауын талап етеді. Олы қарсы болғанмен бірінші орында білімнің тұруы керек екенін айтқан алтынды Камила одан бетер қатты жақсы көріп қалады. Үйге төркіндеп келген абысына Айзаттың келгенін байқамаған Камила құрбысына енесі туралы айтып, өзінің отбасылық өмірде бақытты екенін айта бастайды. Камила, не істеп жатырсың? Картоп ашып. Көріп тұрмын, мына қабығың не? Дұрыс жасап жатқан жоқпын ба? Әрине, қалындығы менің үлкендігімде. Кішкене қарамайсың ба? Көктен түсіп жатқан дүние жоқ қой. Бәрі ақшаға келген сат. Кешір, енді олай істемейм. Одан не пайда? Бәрін ысырап қып тастадым. Енді олай істемейм дедім ғой. Сен маған дауыс көтеріп жатырсың ба? Онда ештеңе жасаған жоқпын. Сізге солай естіліп қалған. Сөз қайтарып қояды екенсің. Кешіріңіз, Айзат, бірақ сіз келе салып менен кінәрат іздеп жатырсыз. Мен сіздің бұл қылығыңызды қалай қабылдау керекпін? Өзің құрмет көрсетуден адырам қалған қыз екенсің. Мен саған не айым, күнім, жаным деп айтуым керекпін ба? Мен апам сияқты бір-екі жылы сөзге алданып қалады десең, қатты қателесесің. Сенің шынайы бетпердеңді ашамын. Не айтып кеттіңіз? Сосын құрмет көрсету жағынан мен апама салмаған сәлемді неге сізге салу керекпін? Міне сенің бірінші қателігің. Сен апама күнде сәлем салу керексің. Ол біздің дәстүр. Бірақ мен білмедім ғой. Иә, білмедің. Бірақ ол енді кешірімді. Мен де жолдан шаршап келіп саған біраз сөздер айтып қойдым. Бір жағынан апам да ұрсығаны бар ма? Көп қонақтап кеттің деп. Сол үшін біраз ашуым саған ауып кетті. Іштен етпейді. Түсінемін ғой. Не тамақ жасайын деп жатырсың? Тауық сорпасы. Асқазанға ауыр тимейді ғой. Иә, дұрыс. Ал айта отыр, менің ерке қайным екеуің араларың қалай? Отбасылы өмірге үйрендің бе? Иә, ептеп үйреніп келе жатырмын. Бірақ ер адамдардың әрбір басқан қадамын артынан жинап жүру керек екен. Киімдерін жан жаққа лақтырып шашып кетеді. Жүріп жүргенде жинақ адам болып көрінуші еді. Иә, ондай болып тұрады, олар үйленгенше бәле ғой, тек жақсы жақтарын көрсетіп тұрады. Үйреніп кеткен сияқтысыз ғой. Иә, үйреніп кеттім ғой. Сен де үйренесің. Жоқ, мен бұл үйге жұмысшы болып келген жоқпын.
кеше ерғанатқа киімдерін жинатып қойдым. Кішкене мінезімді көрсетіп ем, барлығын өз жасады ғой. Не деп тұрсың? Не бұқыт? Олай болмайды ғой. Ер адамды үй шаруасына араластырғаным ке, ертең ақ байқамай қаласың саған суып кеткенін. Олай істеуге болмайды ғой. Қызық екен. Сонда ол мені өмірлік жар етіп алды ма, әлде күң етіп алды ма? Мен де адаммын, шаршаймын. Олай істеуге болмайды. Мен тыңдасаң, жаман болмайсың. Сізді түсінемін. Сіздің өмірге деген өз көзқарасыңыз бар. Бірақ біздің отбасылық мәселелерге араласпауыңызды сұрайын. Күйеуіме не айтсам да өзім білем. Мен саған көмектесіп жатсам, ал сен бетінен алайын деп тұрсың ғой. Сонда мен не сенің көз алдыңда ақымақ адам болып тұрмын ба? Мен олай деген жоқпын. Мына Айзат деген қайдан келе қалды? Тып-тыныш өмірімнің шырқын бұзды ғой. Бұл үйге менен бұрын келгенін білем. Бірақ бұл менің өміріме араласуға құқығы бар деген сөз емес қой. Мен бұл әйелмен келісе алмаймын. Келіспеймін. Ер мен әйелдің отбасында дәрежелері бірдей болу керек. Бір-бірінің еңбегіне құрметпен қараған кезде ғана үйде береке болады деп ойлаймын. Мұнда не болып жатыр? Бір демалуға мүмкіндік бермедіңдер ғой. Ой апа, жаңа түскен келініңіз басқа шығайын деді ғой. Апа, мен артық ештеңе деген жоқпын. Жаба аузыңды. Үлкеннің сөзін бөлуге қалай дәтің барады? Апа, менің сөздерімді тыңдамайды, әрбір айтқан сөзімді ұнатпайды. Сонда мен не бұл үйде құрметім жоқ па? Жарайды айналайын, көңіліңді түсірме, бәрі жақсы болады. Апа, мен бұндай қорлыққа төзе алмаймын. Мен сонша не істеп қойдым, түкте түсінбей тұрмын. Камила, тыңда. Айзат сенің үлкен абысының. Сен оған құрметпен қарау керексің. Егер оған көнбейтін болсаң, есік ашық тұрған кете бер. Осындай керағар пікірлерден кейін, отбасында жалпы ене мен келіннің ортасында түсініспеушіліктер пайда болып, арты тіпті үлкен ұрысқа да айналып кетіп жатады. Мұндай жағдайда келіннің ақылы бар болса, үндемей қалады. Өзінің даналығымен бар қиындықты жеңуге қауқары болады. Апа, не айтып тұрсыз? Мен қайда барам? Мен сені қуып тұрған жоқпын. Ұнамаса кет дедім. Апау, сізге не болған? Сізді ауыстырып тастаған сияқты ғой. Менің көзім енді ашылып жатыр. Мен білмеппін сен сұр жылан екеніңді. Апа, неге олай дейсіз? Менің еш кінәм жоқ қой. Болды, ақтала берме. Сен мені тыңда. Енді балалықпен қоштасасың. Ертеңгісін Айзаттың істеген шаруасын бәрін жасайсың, таңғы асты пісіресің, сәлем бересің. Осылардың бәріне көнбейтін болсаң, балама бәрін айтып берем. Апа, не үшін? Таңертең ғана бәрі жақсы еді ғой. Апа, көрдіңіз ба? Бейкүне сәби сияқты жылай қалады екен. Осылай ерке баланың көңілін алып отыр ғой. Не айтып тұрсың? Осының бәрін сен бе ойлап тапқан? Солай ма? Апа, мені шағыстырып қойдың ғой, солай ма? Тарттырыңды. Ертеңнен бастап университетке бармайсың. Осы аптадан бастап сырттай бөлімге ауысатын бол. Енемді кіші абысыныма қарсы қойдың. Жалпы ол кемпірдің менің сөздерімді екетпей тыңдайтынын білемін. Қанша дегенмен тұңғыш келінім, кішісі қаншалықты тәтті болса, мен одан бетер ыстықпын ғой. Сондықтан да бұл шайқаста мен жеңіп шығамын. Менің бар қалауым Камиланың маған бағынғаны. Мені енеммен бірдей көрсін, сәлем салсын. Мені де біреу құрметтеу керек қой, қашанғы келін болып жүремін. Менің де қалағанымды орындап, қасқа бағыма қарап жүретін адам керек. Апа, рұқсатыңызды беріп едіңіз қой. Мен мұғалімдеріме хабарласып, баяғыша келетінді айтып қойдым. Ұнаса сырттай оқисың, ал ұнамаса оқудан мүлдем шығып кетсең де маған бәрібір. Айналайын, апам алдына қанша көз жасыңды көл қылсаң да пайда жоқ. Сенің шынайы бетпердең ашылды. Жарайды. Солайық болсын. Көнем. Не? Бағанын бері осылай демейсің ба? Бар беті қолыңды жүріп кел. Камилаға қатты сөйлеп жібердім, бірақ
Айзаттың айтқаны шындық болса, онда өзіне де керек сол. Мен оны келін демей, қызымдай көріп жүрсем, артымнан ор қазып жүр екен. Мені жасы жеткен алжан кемпір деп ойлайтын болса, қателеседі. Ұлымның таңдауы осы қыз болды. Не істейм, не істей аламын? Айзатым ақылды. Келін болып түскен кезде еш жар жаста болды. Маған бір қарсы келген кезі болған емес. Балама қарсы шығуы бар шығар, бірақ мені қолдап, қолпаштаудан еш қашанда жалыққан емес. Ризамын, батамды да беремін, ал Камила туралы әлі бірдеңе деп ерте. Кішкене өссін, ақыл тоқтатсын. Егер де түзелмейтін болса, амал жоқ. Ұлыма айтуға тура келеді. Мә, апа, күшті айттыңыз ғой. Сізден қорқып кеттім. Әй, қайдам, қатты кетіп қалған жоқпын ба? Ана қыз байғыз шылап кетті ғой. Жүрегім қатты ауырып қалды. Жоқ, апа, жақсы айттыңыз. Ана балам ренжіп қалмас па екен? Ту, апа, ештен етпейді. Сіз ұлыңызды бақтыңыз, қақтыңыз. Егер бірдеме болса, ерке балаға өзім айтып түсіндіремін. Енеме не болғанын түсініп те тұрған жоқпын. Бүгін таңертең ғана барлығы жақсы болған еді. Айзат келісімен енемді біреу ауыстырып жіберген сияқты болды. Айзаттың маған қалай жала жапқан көрген кезде қатты таң қалдым. Мен оған ештеңе істеген жоқпын ғой. Менің сонша не кінәм бар? Енем екеу жерден алып жерге салды. Тіпті өздері енді бірігіп қарсы тұрып алған сияқты. Сабаққа да баруға қарсы. Таңертең ғана білім алу керек деп жүрген. Не болып жатқан өзімде түсініп тұрған жоқпын. Мен Айзатқа не жамандық жасап қойдым? Менімен күндесетіндей, мен оның тең емеспін ғой. Оның үстіне келгені жаңа ғана. Енемді қалай қарсы қойып үлгерді. Мейлі тамақ жасайын, сәлем салайын, таңертең ерте тұрайын. Бірақ оқуыңды тастасаң тастай бер деген сөзі өтіп кетті. Бір мезетте анамдай болып кеткен енемнен айырылып қалғандай болып отырмын. Қазір қасымда ақыл айтар анам болса ғой. Мұндай болмайтын еді. Алтын алпыстар қалаған қарта ел. Екі ұлды өсіріп қызығын көріп отыр. Үлкен осыдан 3 жыл бұрын анасының қолын ұзартып келін түсірді. Кенжелінің үйленгеніне бір апта болған жоқ. Келін қалалық, оның үстіне солтүстіктің тумасы. Үй шаруасына әлі бейімделіп үйренген жоқ. Алтын таңғы асты дайындауды өз қолына алады. Ұйықсап келген келіннің қылығына күле қарап, еркелетіп, сабағының күндізгі бөлімнен ауыспауын талап етеді. Ұлы қарсы болғанмен бірінші орында білімнің тұруы керек екенін айтқан Алтынды Камила одан бетер қатты жақсы көріп қалады. Үйге төркіндеп келген абысына Айзаттың келгенін байқамаған Камила құрбысына енесі туралы айтып, өзінің отбасылық өмірде бақытты екенін айта бастайды. Алтынды қызғанған Айзат абысына тұзақ құрып, оны енесіне жек көрінішті етіп көрсетеді. Жоспар іске асқанына қуанып жүр. Жақсы. Көзіме бірден кіріп кеткен ғой. Өтірік айтпашы. Сен көзіңе бірден кірсе, олай жыламайтын едің ғой. Не болды айтшы ма? Қалай айтарымды да білмеймін. Ренжіп қаласың. Камила, біз арамызда құпия болмайды деп келістік қой. Айтшы енді. Үйге абысыным келді. Мені ұнатпаған сияқты. Жылауым-ау. Соған болды егіліп отырсың ба енді? Иә. Мен ұнатпай қалды. Айзат үйге келген соң, апам да маған қырын қарай бастады. Ең бастысы, не болған мен түк те түсініп тұрған жоқпын. Тоқташ, саған ұрысты ма сонда? Иә, кішкене ғана. Апам ба? Апамның түк те кінәсі жоқ. Апамның жақсы адам екенін білем. Бірақ абысыным оны маған қарсы қойып қойған сияқты. Бірақ не үшін олай істегенін түсініп тұрған жоқпын. Жоқ, сен сенімсің бе? Мен жеңгем өте жуас адам. Ол біреуге жамандық ойлау мүмкін емес. Мүмкін сен оның сөздерін дұрыс түсінбей қалған шығарсың. Жоқ, мен бәрін дұрыс түсіндім. Апам енді сабаққа бармайсың деді. Сырттай бөлімге ауыспасаң, сабағыңды таста деді. Бұл қалай? Таңертең ғана екеумізді керісінше айтып көндіріп отыр еді ғой.
Мен қазір барып сөйлесем. Ерғанат, бармаш, мен саған рұқсат етпеймін. Бұл менің мәселем, өзім шешем. Апама да, абысыма да ұнауға қатты тырысам. Жаным, сен тыңдашы. Сен жылап отырған кезде, мен қалай шыдап отырам, соны ойлашы. Бірақ мен үшін анаңа қарсы шықпаш. Бұлай істеуге болмайды. Сенің анаң өте жақсы адам. Ал менің орныма саған басқа ел табылады. Бірақ ана табылмайды. Сен неге олай дейсің? Себебі сені сүйем. Сенің туыстарыңмен жақсы қарым-қатынаста болғаныңды қалай. Мен келінмін ғой. Қанша келіндер бұдан да сорақсын көріп жүр. Бақыт үшін барлығына да шыдап жүр. Көп ұзамай, бәрі өз орнына түседі деген сенімдемін. Камиланы ақылдылығы үшін қатты жақсы көрем. Қанша ерке болып өскен қыз болғанымен, өте тәрбиелі отбасынан шыққан. Бірақ анам менің таңдауыма қарсы шығады деген ой маған мүлдем келмепті. Егер оған жеңгем себепші болатын болса, кешірмеймін. Мен жеңгемді қатты сыйлаймын, бірақ әйелім маған қымбат. Сондықтан да қатты сөйлейтін болсам, ренжімесін. Өз обалы, өзіне. Жоқ, мен бәрі келіспеймін. Сені үйіңнен алып кетіп бара жатқан кезде, әкең маған сені аманат қып тапсырды. Жылатпа деген. Жаным, өтінем, қойшы. Сен қазір жеңгеңе қарсы шығатын болсаң, ағаң менде, анаң менде ұрсып қаласың. Ал сенің туған туыстарыңмен мен үшін ұрысқаныңды қаламаймын. Сенің қызуғанды екеніңді білген соң, саған айтқым келмеген. Өтінем, барлығын айтып бергеніме өкіндірмеш. Сен маған су алып келші. Қазір. Қайным, келдің бе? Иә, келдік. Қалың қалай? Көріп тұрғаныңызды, менде бәрі жақсы, бақыттымын. Саған не болған? Жеңге, сіз не істеп жүрсіз өзі? Не істеу керек? Үй жұмыспен айналысып жүрмін. Мен оны айтып тұрған жоқпын. Неге Камила жылап жүр? Мен қайдан білейін? Сенің әйелің ішіне кіріп шыққан жоқпын ғой? Ондай қасиетім жоқ. Өтірік айтпаңызшы. Анамды Камилаға қарсы қойып жүрген сіз ғой. Ерғанат, тыныштық па? Мен не істеп қойдым саған? Есіңізде болсын. Әйеліме айтқан сөздеріңіз, маған да айтқан сөздеріңіз. Сен қатын жанды екенін білмеппін. Мойындап тұрсыз ғой. Анамды қарсы қойып жүрген Камилаға сіз ғой, ә? Бұл не шу? Мына бөлмен бастарыңа көтердіңдер ғой сен. Апа, көрдіңіз бе? Айтқаным айта келді. Камиланы қорғайым деп, ерке баланың маған айтпағаны жоқ. Осылай өтірік жылап, мүләйімсіген екенсің ғой, анамның алдында онда. Тоқтат. Сенің жеңгеңмен бұлай сөйлесуге кім саған рұқсат берді? Өзім, апа, өзім. Менің әйелім ренжіген адамға күліп қарау керекпін бе? Таңертең ғана келініңіздің ас үстіне түсіп отыр едіңіз. Еркелетіп, жеңгемге бет өзгере қалдыңыз. Сол ма сізді қарсы қойып қойған? Жаба аузыңды. Менің осы айзатымның арқасында көзім ашылып жатыр. Ана Камиланың қандай сұмыра екеніне көзім жетті. Сен де маған қарсы қойып жатыр. Не деді саған? Барып анаңмен ұрыс, орнына қой деді ме? Апа, сіз келініңізді мүлдем білмейді екенсіз. Ол қайта маған ештеңе айтқысы келмеді. Жасырып қалғысы келді бәрін. Сізге қатты сөйлеп, жеңгеме сөйлеп, ағаммен ара қатынасымыздың бұзылмауын да ойлады. Ал сіздер болсаңыздар. Айта береді. Мен оған сенбеймін. Апа, мен тағы да айтам сізге. Сіз бар кінәні Айзат келініңізден іздеңіз. Бәрін былықтырған сол. Айзат? Иә. Несі бар? Келе салып апамның сүйіктісіне айналды. Мен болсам қанша жыл жүріп, бұндай махаббатқа бөленбегем. Сонда сен не? Әдейі істедің ба? Кешіріңізші апа, мен сізді басқа адаммен бөліскім келмеді. Сол себепті. Сонда мен Камилаға... Иә, апа, иә. Жазықсыздан жазықсыз ұрыстыңыз. Енді мұндай жағдай қайталанатын болса, біз үйден кетеміз. Сосын, Камила оқуын жалғастыратын болады. Бұл сұрағын талқыланбайды. Ерғанат, сен неге апама айғайлап жатырсың? Бар болғаны өз ойымды айттым. Кеттік, заттарын жинашы.
Ой, жүрегі. Апа? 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 Су? Апа? Апа? Апа, есін дейші? Апа? Апа, не болды? Тыңдашы, апа? Уақыт болды қой. Қайда жүр екен? Неге кешіктеген бұлар? Әлде бірден оқалды мекен? Келе жатыр, уайымдамаңыз. Жаңа Ерғанатпен сөйлестім. Кептелісте тұрған шығар. Солай болсыншы. Камила, сен мен кешір алсаң кешіріш. Өзіме не болған білмей қалдым. Апамды қызғана қап кеттім. Сен келген соң, апам мені жақсы көрмей қалама деп ойладым. Ештен етпейді. Бастысы мен де, сіз де өз қателіктерімізді түсіндік. Басында мен де сізге құрмет көрсетпегенім үшін кешірім сұрайым. Қанша дегенмен дәрежеңіз де, жасыңыз да үлкен. Камила, енді олай жасамаймын. Сосын екеуміз күнде сабысын емес, жай ғана құрбы болсақ. Сізде құрбым болса, керемет болар еді. Камила мен Айзат келіспеушіліктерінің шешімін бастарына ортақ қиындық түскен кезде тапты. Енесінен айырылып қаламыз ба деген ой екеуін татуластырып, өмірге бірдей көзбен қарауға жол ашты. Абысын тату болса, ас көп демей ме? Иә. Апа, кіріңіз. Апа! Апа, келдіңіз бе? Сәлем бер, сәлем бер. Бақытты болды. Қалайсыз? Жақсыз ба, апа? Жақсы. Келіңіз отырыңыз. Отырыңдар. Алтындарым сол. Сендер менің барымсыңдар. Мен анда өлім мен өмірдің арасында болып келдім. Бұл өмірде отбасындағы берекеден басқа еш нәрсе жоқ екенін түсіндім. Ал сен екеу тату болмасаңдар, мен бұл үйден кетіп қарттар үйіне барам. Апа, олай демеңізші. Апа, сіз мені кешіріңіз, кешіре алсаңыз. Біз енді олай жасамаймыз. Енді тату болуға сөз береміз. Иә, абысыным екеуміз бір-бірімізді түсіндік. Енді бәрі жақсы болады. Апа, қалай? Ақымақтық жасаған еркек келіндеріңіз кешіресіз бе? Әрине кешіремін. Кешірмегенде мен сендерсіз қайда барамын? Жандарым сол, айналып кетейін. Апатай. Жаным менің. Кеш келе ғой. Жандарым сол менің.